Ассаламу алейкум, ардақ тағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Бүгін мектеп түлектері үшін ұлттық бірыңғай тестті тапсырудың соңғы күні болды. Дүниежүзі тарихын тапсырдым. Дүниежүзі тарихы база обновленді жасапты ішінде. Жаңа сұрақтар пайда болды. Жаңарқадағы ұлттық бұрынғай тестіне байланысты шыққан жанжал ушығып барады. Қыздарға жиделерін шешкізіп, іш киімдеріне дейін тексермек болғандар жазалана ма? Түлектің қолын тырнап тастаған тұлғалар жауапқа тартыла ма? Бұл жайында толығырақ Мейрамгүл Салқынбаева баяндайды. Бүгін дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күні. Бүгін мектеп түлектері үшін ұлттық бұрынғай тестті тапсырудың соңғы күні болды. Айлап дайындалған білімдерін дәл осы сәтте байқататын сынақтан сүрінбесек деген арман қиялдар барша тапсырушының көкейінде тұр. Мыңдаған абитуриенттер қуаныштары мен қобалжудан туындаған көз жастарында жасырмады. Шахарымыздағы 2000-ға жуық түлектердің бүгін тең жартысы ұлттық бірыңғай тестінің екінші легі болып кірді. Естеріңізде болса, 3-ші маусым күні 944 оқушының 172 қажетті мәжеге жете алмай құлаған болатын. Әр болашақ студент сынақ сұрақтарына дұрыс жауап қатсам деп емес, керекті 50 балды жинай алам ба деген қобалжуда болды. Ал оларды сыртта бақылаған ата-аналары ине үстінде отырғандай күй кешті. Менім құлым енді жазып отыр бағана, мама мен алып шығамын, жақсы алып шығамын, уайымдама деп бетімен сүйді. Үмітіңізді ақтайын. Ақтайым деп кетті, ақтайды деп ойлаймын. Ата-ананың көз жасынан бөлек арада 3,5 сағат өткен соң білім майданының шабуылына аттанған сарбаздар шықты. Түлектер тарапы тест сұрақтары қиын болды десе, өзгелері уақыт жылдам өтіп, қадағалаушылар психологиялық тұрғыдан кедергі келтірді дегенді айтты. Дүниежүзі тарихын тапсырдым. Дүниежүзі тарихы база обновленді жасапты ішінде. Жаңа сұрақтар пайда болды. Өмірдегі алғашқы сынақтардың бірі болып табылатын бұл міндетте Абай қаласының түлегі жастар арасындағы бокс Азия чемпионы да қатысты. Сыртта тағатсыздана күткен Абылайхан Жүсіповтың әкесі алтын белгіге ұсынылған ұлы үмітін ақтайды деген сенімде. Енді ата-ана болғаннан әрине біз уайымдап тұрмыз баламыздың. Жақсы жоғары алып шықса екен деп отырмыз, бір Аллаға сыйын сол. Бала бірінші алтын медальға үміткер е? Енді алтын неге, ұлым үміткер қалды алтын белгіге. Үміткер болғаннан кейін сол біз енді сол үмітті ақтап шықса екен деп ойлаймыз, армандап тұрмыз, ойлап. Ал 10-шы сыныпта Өзбекстаннан қазақ еліне оралған Нұржан республика көлемінде жобасын сәтті қорғап, жүлделі орынға ие болған үшін тестілеуден босатылыпты. Десек те, бірге оқитын сыныптастарын қолдауға асыққан екен. Енді күтпей жаңағы балалар тапсырып тұр. Енді мен де қобалжып тұрмын, енді оны сыртында көріп тұр. Енді бүгінгі жалпы әділет өтті деп ойлаймын. Жаңағы неден камерадан көріп отырмыз, бәрін көріп отырмыз. Бәрі енді кішкене қобалжу деген болған жоқ. Өткен жылға қарағанда биылғы жыл енді керемет өтті десек те болады. Ендігі кезек тек уақыт еншісінде түлектерге қорытынды сәтін күтуге тура келеді. Тапсырылған сынақтың нәтижесін бүгін кешкі белгілі болмақ. Айман Сағаттай, Нұрсұлтан Исаев, Ернұр Жомарт, 1-ші қарағанды телеарнасы. Ал облысымыздың Жаңарқа ауданында ұлттық бірыңғай тестілеу төңірегінде дау шықты. Бұл жақтың мектеп түлектері тестілеуге қатысқан комиссия мүшелеріне наразы. Сөздерінше, көбінің төмен бал жинағанына сынақ кезінде бақылаушылардың жасаған қысымы себеп болған. Мәселенің анық қанығы келесі материалда. Мектеп түлегі Ақжарқын Серік 11 жыл бойы оқудан озат болған. 125 сұрақтың тек 29-ына ғана дұрыс жауап берген ол, десе терекке, тимесе бұтаққа деп белгіледім дейді. Өйткені комиссия мүшелері олардың ойлануларына шектеу қойып, кез келген вариантты белгілеулеріне мәжбүрлеген айтуларынша. У меня были здесь бусинки. Я хоть без ничего проходила, но я не могла пройти, потому что у меня были бусинки, и вот здесь косточки и стразы на нижнем белье. Они мне сказали, это надо убирать. Может, без ничего заходить или вообще ничего? Наразы халық комиссия мүшелерінің дөрекілік танытқандарын айтады. Мектеп бітірушілерін метал бақылауынан сағаттап өткізбеген олар кейбірін ұруға дейін барған көрінеді. Бұл аз болғанда есінен танғандардың үстінен аттаған мамандар тіпті оқушыларды қарғап та баққан.
Мен талқағанда даже маған ұрысты, сен не істеп өтірік істеп отсын деп. Мен жаныма ол көмектесейін деп маған су алып келе жатқанда оны итеріп, жаңа қағаздарын бәрін тартып алды. Мен кітабымды алып қойды, түсіме айтты, мен қалай белгілеймін, мен үлгерген жоқпын әлі үш сабақ. Айтты, наугад белген, мен проблемам емес, мен даже қанан алып жыртсайым деді. Сумен наугад белгілеп бердім, менде бал шыққан жоқ. Жақсы тұлғаны көрдіңіз ғой, біз сізге айттық үшін, ағасай көмектесінші, пожалуйста, ана тип клевату, ұрыватыр деп айтты. Ал төрт күн бойы әділдіктің соңынан қуған ата-аналар басшылықтан бар болғаны тестілеудің қайта өткізуін сұрайды. Балаларының төмен бал жинағанына олар сынақ кезінде қысым жасаған мамандарға кінәртіп отыр. Біз өзіміз зәріміз үшін дейді жаңағы деп, балаларға қысастық жасаған жаңағы дейді. Жаңағы камераны көріп отырсақ, балалар жаңағы тура не уақытында, емтихан жүріп жатқан уақытта жаңағы балалардың қолынан тестілерін жұлып алып, жаңағы балаларды жаңағындай балалар тестілерін бермесе, жаңағы балалардың жаңағы бір қойып қолдарына тартып. Ал халқы үшін алаңдағанның кейпін киген аудан әкімі бұл жайтты комиссия мүшелерінің өз міндеттерін сәл асырған деп түсіндірді. Түйедей мәселені түймеге теңеп тұрған басшы сынақты қайта өткізбейміз деп баса айтты. Кәдімгі басқа балалар тапсырмаған балалар сияқты аттестат алуға болады деп айтты. Одан кейін сіздер мысалы проходной балл ала алмай жоғарғы оқу орнына түсе алмасаңыздар да колледжге түсіруге болады. Ал жоғары оқу орнының табалдырығын аттау арман болып қалған оқушылар әділдікті орнатуға барымызды салуға дайынбыз дейді. Қалай десек те, тестілеуді қайта өткізуді заңсыз деп санаған аудан басшылығы шағымданғандарға тек апелляцияға беруді ұсынып отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қаламыздың оңтүстік шығыс ықшам ауданында 200 орындық көп салалы балалар ауруханасы бой көтеруде. Бұл мекеме бүйрек ауыстыру және басқа да ауру ота жасайтын озық технологиялармен қамтамасыз етіліп, халықтың Астана, Алматы қалаларына еміздеп сабылуына тосқауыл болмақ. Бұл ғимарат осыдан 7 ай бұрын өз құрылысын бастаған болатын. Ендігі кезекте Ержанов көшесінде орналасқан балалар ауруханасының барлық қызметкерлері жаңадан салынған заманауи мекемеде жұмыстарын жалғастырмақ. Мекеме директоры Әділхан Тоқпанов кірпіші қалан біткен соң еліміздегі маңызы зор ауруханалардың алғашқысы болатынына сенімді. Салыныватқан облыстық балалар ауруханасында 13 бөлімшелер болады, емдеу, зерттеу және басқа да емханасы болады өзінің. Оның кейін қазіргі кезде жаңадан біз тағы бөлімшелер қосып отырмыз. Ол балалар урология бөлімі болады, балалар нейрохирургиясын жоспарлап отырмыз, нейроофтальмология бөлімі деп отырмыз оны, және нәрестелер хирургиясы бөлімшесін осында жоспарлап отырмыз.
Аурухананы завод строй құрылыс компаниясы қызметкерлері қол қалған 200 адамға арналған мекеменің басты маңыздысы озық технологиялардан бөлік, білікті де тәжірибелі дәргелермен толықпақ. Тіпті оған арнай мамандар да дайын көрінеді. Қазірдің өзінде дәргелер бізде дайын. Бұл неге ауысуға сол кезде біздің жоспарлау отқанымыз ең бірінші балаларда некробиопсия деген болады, бүйректің тінін тексеріп, одан келесі этапы балаларға бүйрек ауыстыруды ойлап отырмыз. Ғимарат құрылысы ағымдағы жылдың соңына дейін аяқталады деп жоспарлануда. Әрине дені сау ұрпақ ел болашағы десек, бұл аурухананың денсаулық кепілі боларына сенім арталық. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабас, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сайтында облысымыздың барлық электр энергиясына қажетті сұрақтарға жауап ала аласыз. Электронды желі 2012 жылдан бері жұмыс істеуде. Бүгінде тұрғындар үйдегі жарықтың түздегі орталықтан сөндірілетінін білмей қалады. Ал Қарағанды жарықтың сайтында қай көше, қай үйдің электр желісі қашан ажыратылатыны бәрі анық көрсетіледі. Немесе Facebook әлеуметтік желісінде баспасөз орталығының мультимедиасында, YouTube-та бәрі нақты белгіленеді. Наша компания производит отключение электрической энергии. Біздің компания электр энергиясын ажырату кезінде тұрғындарға заңды тұлғаларға хабарлаймыз. Сайттағы хабарламалар апта сайын жаңартылып отырады. Олар оңтүстік шығыс Қазыбек би Октябрь аудандарындағы электр желісін жөндеу орталықтарына тиісті аумаққа бөлінеді. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Бүгін дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күні. Жер планетасының әрбір тұрғынын бейжай қалдырмайтын айтулы күн эколог мамандардың да кәсіби мерекесіне айналып отыр. Осы тұрғыда облыс әкімінің орынбасары Ғалым Әшімов оларды құттықтап сертификаттар тапсырды. 1972 жылдың маусымында қоршаған орта проблемалар жөніндегі Стокгольм конференциясы аталмыш айтулы күнді бекітуіне мұрындық деуге болады. Біріккен ұлттар ұйымы өз жүйесіндегі барлық мемлекеттер мен ұйымдарды жыл сайын осы күні қоршаған ортаны қорғауға және оны жақсартуға деген ұмтылыстарын көрсететін түрлі шараларды өткізуге шақырған болатын. Бүгінгі жиындағы бейне көріністе соның бір айғағы. Әр өлкенің ең үлкен проблемасы қоқыс, ағаштың кесілуі, ауаның өзендердің ластануы. Қоршаған ортаға зиян тигізетінде айналаны қорғайтында, керісінше оны көріктендіретінде адамдар. Сондықтан да осы тұрғыда эколог мамандардың атқарар қызметі басым. Оны облыс әкімінің орынбасары Ғалым Әшімов те сөзіне тірек етіп, кәсіби мерекелерімен құттықтады. Аймақтық эколог мамандарымыздың жоғары кәсібилігі бәрімізге мәлім. Қоршаған ортаның тазалығына өз үлестерін қосуда. Бәріміздің білуіміз қажет. Табиғаттың тазалығы денсаулығымыздың кепілі. Барлық экологтарды бүгінгі мерекелеріңізбен құттықтап, жеңіс, бейбітшілік өмір, жақсылықтар тілеймін. Табиғаттың сұлулығы әлемді құтқарады. Бұл тек экологтарға ғана емес, бүкіл әлемдік адамзаттың ұстанымына айналуы тиіс. Жердегі өмір үшін тазалыққа баршасы бет бұруда, дейді Қарағанды облысы экология департаментінің жетекшісі Зулфухар Жолдасов. Фактически объем выбросов был уменьшен только за прошлый год на 31 тысяч тонн. Облыс бойынша айтарлықтай көптеген өзгерістер болды. Қаладағы қоқыс саны біршама азайды. Дәлірек айтқанда, соңғы 5 жылда қоқыс шығару 30%-ға түсті. Республикадағы ең лас қала Теміртаудың өзінде ластану индексі 9%-дан 6%-ға түсті. Мұның бәрі жақсы көрсеткіш. Игі шара барысында облыс әкімінің орынбасары Ғалым Әшімов барлық эколог мамандарына сертификаттар табыстады және жастарды қаламыздың гүлденуіне бірге атсалысайық деп шақырды. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көктем мен жаз хайуанаттар бағындағы ең қызықты кезең. Себебі осы мезгілде жануарлар төлде бойнақ салған жас төлдер балалардың көз қуанышына айналады. Ал зообаққа келетін негізінен балалар. Бір ай бұрын арыстанның егіз баласы туған. Қазірде олар ата-анасының қасында жайлы күй кешуде. Аң патшасының ең нәзік кезеңінде дәл осы уақытта байқауға болады. Осынау шуақты мезгілде балалар да хайуанаттар бағына жиі келеді. У нас работают ежедневные аттракционы. Бізде күнде аттракциондар жұмыс істеп, кішкентай ат понимен, ат арбамен қыдыруға болады. Ауылдан келетін балаларға бұл жерде өте қызықты. Біз оларға хайуанаттар бағын аралатып, бәрін көрсетеміз. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдым отпаңыздар. Мен өздеріңізмен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.